Кайырлы күн достар. Менің каналыма қош келдіңіз. Бүгінгі видеода біз балды торты жасайтын боламыз. Сіздер де жасап көріп, видеоны соңына дейін көріп, лайк пен комментарий қалдырыңыз. Торт жасауға кірсек, ол үшін бізге сары май, шекер, бал, жұмыртқа, ұн керек. Ыдысымызға балымызды салып аламыз. Өзіңізге ұнайтын кез келген балды қолдансаңыз болады. Шекеріміз бен сары майымызды салып, баяу отта ерігенше араластырамыз. Барлығы толық еріді. Енді оған ас содасын саламыз. Жақсылап араластырамыз. Араластырып болған соң 10 минут суытып қоямыз. Суытып болған соң басқа ыдысқа құйып, жұмыртқамызды жайлап тұрып саламыз. Жақсылап тұрып миксерлеп аламыз. Енді ұнымызды електен өткізіп саламыз. Жақсылап миксерлейміз. Массамыз дайын. Мендегі қалып 22 сантиметрлік.
Пергамент қағазымызды алып 22 см қалыпқа форма шығарып аламыз. Дәл видеодағыдай. Енді массамызды салып, тегістеп шығамыз. Мен 3 қасықтан құйып шықтым. Дайын болған соң 220 градус қызып тұрған пешке пісіріп аламыз. Ауысқан корждарымызды майдалап бетіне шашуға дайындаймыз. Мінекей, біздің корждар дайын. Бір коржымызды алып, қалыпқа қойып, дайындап қоямыз. Мен ішіне қаймақ пен қойылған сүтті араластырып жасайтын боламын. Дайындап қойған коржымызды алып, дайындап қойған корждарымызға начинканы салып, тегістеп шығамыз. Барлығын видеодағыдай жасап шығамыз.
дайын болған соң, оны жарты сағатқа тоңазытқышқа салып аламыз. Корждарымызды алып, қалпымыздан шешіп аламыз. Ал енді ұнтағымызды бетіне шашып шығамыз. Мінеке достар, тортымыз дайын. Енді дәмін татып көреміз. Өте жұмсақ, сіздер де міндетті түрде жасап көріңіз. Сонымен видеомыз ұнаған болса, лайк пен комментария қалдырыңыз. Менің каналыма жазылмаған болсаңыз, жазылып кетіңіз.